Я как главный редактор ставила корреспонденту, видеооператору задачу. АЭС керек пе жоқ па деп тұрғындардан пікір сұраған басылымға айыппұл салынды. Қылмыс па? Тығырықтан шығар жалғыз жол осы АЭС салу керектігіне көзім жетті. Тыйынның екінші беті қайда? Қолдаушыларды көп сөйлететін мемлекеттік бақта АЭС-ке қарсылардың үні неге әлсіз? Аялдамаға АЭС-ке қарсы үнпарақ жапсырған зейнеткер жауапқа тартылды. Оның жазығы не? Қысым жасалып отыр. Бұл қысым, бұл қысым. Бұл ешқандай біз заң бұзып отқан жоқпыз, мен заң бұзып отқан жоқпын бұл жерде. Армысыздар, Азат Ньюс көрермені, назарларыңызға қазанның 4-ті жұма күнгі жаңалықтарды ұсынамыз. Студияда мен Нұрбек Түсіпхан. Видеомызды чаттарда таратып, тақырыптарға орай пікір жазып, лайк басып отыруға шақырам. Қазақстанда 6-шы қазан күнгі жалпыхалықтық референдумге 2 күн қалды. Бүгін 4-ші қазаннан 5-ші қазанға ауысқан түнде сағат 00:00-де үгіт-насихаттың бәрі тоқтайды, яғни 5-ші қазан үнсіздік тыныштық күні. Орталық референдум комиссиясының дерегінше, референдум күні 10327 учаске жұмыс істейді, оның 78-і шетелде. Учаскелер жергілікті уақыт бойынша таңғы 07:00-ден кешкі 20:00-ге дейін ашық тұрады. Комиссия есебінше Қазақстанда референдумда дауыс беруге құқылы 12 176 968 азамат бар. Сайлау учаскелерінде дауыс беруге келген адамдарға Қазақстанда АЭС салуға келісесіз бе деген жалғыз сұрағы бар, я немесе жоқ деген екі жауабы бар бюллетен ұсынылады. Қатысушылар осы екі жауаптың бірін таңдайды. Айта кетейік, дауыс беруге бір күн қалғанда және дауыс беру күні көшеде, ақпарат құралдарында, әлеуметтік желіде жұртқа үгіт насихат жүргізуге тыйым салынады. Ол тыйым ертең, ал кеше Алматы қаласының Алатау аудандық прокуратурасы аялдамаға атом электр станциясын салуға қарсы заңсыз үнпарақ ілді деген айыппен 69 жастағы зейнеткерге 46,000 теңге айыппұл салды. Бұған дейінде түрлі наразылық акцияларына қатысып билікті сынап жүрген белсенді зейнеткер айыпты мойындамайды. Былайынша халық митингіге, мынау бір адамдық пикетке шығуға ешқандай жол беріп жатқан жоқ қой енді. Енді тек қана мына ақпараттық не болып жатыр, күрес болып жатыр, соғыста енді. Сондай жағдай болып жатыр енді қазір. Сосын кейін мен соны өзім қарсылығым білдіріп жаңағы нен жапсырып кеттім сол астыныпке, ана айылдамаға. 46,000 не айыппұл салды маған. Осы 15-ні оны төлейтін етіп. Төлеу керек болып тұр ғой, өйткені менің барлық нелерімді банкомат нелерімді жауып тастайды ғой, бұғаттап. Енді мынау ертең емес, әр күні, 6-сы күні референдум болады. Болғанына қарсы бұл мына қатты қысым жасалып отыр ғой халыққа, қаршыған халыққа қысым жасалып отыр. Бұл қысым, бұл қысым. Бұл ешқандай біз заң бұзып отқан жоқпыз, мен заң бұзып отқан жоқпын бұл жерде. Қалайсыз ба? Зейнеткер осылай дегенмен прокуратура қаулысында оның заң бұзғаны айтылады, яғни әкімшілік кодекстің анонимдік үгіттеу материалдарын дайындау немесе тарату деп аталатын 113-ші бабы бойынша іс қозғалған. Бұл бап бойынша сайлау немесе республикалық референдумға дайындық кезінде үнпараққа тапсырыс берген адамның ұйымның аты жөні, оны басып шығарған баспаның дерегі, қаражатты кім төлегені туралы мәлімет болмаса, үнпарақ анонимді үгіт насихат материалы болып танылады. Орал соты «Уральская неделя» басылымының құрылтайшысы әрі бас редакторы Тамара Исламоваға АЭС бойынша тұрғындардан пікір алып видеоға түсіргені үшін 110,000 теңге көлемінде айыппұл салды. Сотқа облыстық прокуратура жүгінген. Орал тұрғындарының атом электр станциясы құрылысы туралы сауалнама видеосы «Уральская неделя» басылымының YouTube арнасында 1-ші қазан күні жарияланған. Тілші көшеде азаматтардан АЭС салуды қолдайсыз ба, референдумға барасыз ба деп сауалнама алған. Видеоны содан бері 13,000-нан аса адам көріп, 300-ге жуық пікір жазылған. Осы видеоны Батыс Қазақстан облыстық прокуратурасы әкімшілік кодекстің 120-шы бабының 3-ші бөлігі, яғни сайлау бойынша сауалнама жүргізу ережесін бұзу деп танып, сотқа жүгінген.
сот кеше 3 қазанда өтіп, бірден шешім шығарды. Судья Уральская неделя газетінің бас редакторы Тамара Еслямованы 30 айлық көрсеткіш мөлшерінде, яғни 110 мың теңгеге айыппұлға жықты. Еслямова халық пікірін білген видеоны сауалнама деп таныған прокуратура мен соттың әрекеті қисынсыз әрі сөз бостандығына қайшы деп санайды және шешімді апелляцияға бермек. Я как главный редактор ставила корреспонденту, видеооператору задачу. Бас редактор ретінде журналист пен операторға жұрт пікірін анық көрсетейік деп тапсырма бердім. Кім қалай етті, солай береміз дедік. Кейбіреу референдум туралы естімеген, кейбірі атом электростанциясына түбегейлі қарсы. Біз адамдарға ойын айтуға, позициясын білдіруге мүмкіндік бердік. Қоғамға ашық талқы, пікір талас болғаны маңызды. Адамдарға осы жетпей жатыр. Қоғам пікіріне сауалнама жүргізуге шектеу қойылады деген тыйымды бұқаралық ақпарат құралдарына да қолданып жатқаны абсурд. Бұл норманы журналистерге қатысты қарастырғаны заңсыз, негізсіз деп есептеймін. 8-9 адамның түрлі пікірін айтқанын беру кәдімгі журналистік жұмыс, білетін сұхбат деп саналады. Прокуратураға да, сотқа да бұл видео заңға қайшы емес деп айттым. Олардың заң нормасын осылай тапсырлегеніне, маған айыппұл салғанына түбегейлі қарсымын. И наказание штрафом. Бұған дейін АЭС туралы референдумға байланысты сауалнама жүргізген 4 азамат пен 2 заңды тұлға тап осындай айыппен әкімшілік жауапқа тартылған. Бас прокуратура айыппұл алғандар орталық референдум комиссиясының сауалнама жүргізетіні туралы алдын ала хабардары етіп, рұқсат алмаған деп есептеген. Сайлау туралы заңға сәйкес Қазақстан заңнамасы бойынша тіркелген қоғамдық пікірді зерттеу бойынша кемінде 5 жыл тәжірибесі бар заңды тұлғалар тиісті құжаттар көшірмелерін қоса беріп, орталық референдум комиссиясынан жазбаша түрде рұқсат алдын ала хабардар етіп, содан кейін рұқсат солардың рұқсатымен сауалнама жүргізуге құқылы. Кейінгі дерек бойынша осы референдум кезінде 4 институт орталық референдум комиссиясынан рұқсат алған 4 институтта билікшіл аманат партиясына қарайды. Олар бұған дейінгі президент парламент сайлауларында да сауалнама жүргізіп, дауыс беруден кейін экзит пол жариялаған. 2 қазанда Paperlab зерттеу ұйымының жетекшісі әлеуметтанушы Серік Бейсенбаев орталық референдум комиссиясына сауалнама жүргізуге 3 апта бұрын рұқсат сұрағанын, бірақ әлі жауап болмағанын айтқан Бейсенбаев, билік тәуелсіз ұйымдарды алалап, бір жақта нәтиже көрсету үшін сауалнама жүргізуге әдейі рұқсат бермей отыр деп есептейді. Уральская неделя, яғни Орал апталығы басылымына қатысты мәселеге мәжіліс депутаттары да алаңдаушылық білдірген. Оны басылымның редакторы Тамара Еслямова әлеуметтік желідегі парағында мәлімдеді. Сол депутаттың бірі оралдық заңгер адвокат Абзал Құспанмен сұхбаттастым және ең алдымен басылым жариялаған видеоға қатысты көзқарасын сұрадым. Ол кісінің әлеуметтік желіде жариялаған жазбасының астына сол YouTube каналдағы қалай жұмыс жасағандығын сілтемесін салған екен. Ол жерде біреу қолдап жатты, біреу білмейтін деген айтып жатса, біреулер қарсы болып жатты. Былайша айтқанда пікірдің әр алуандығы сақталған, былайша айтқанда. Бір жақты емес деген ғой. Ал енді қалай ойлайсыз, осы жұмыс, осы видео қылмыстық әкімшілік жауапқа тартуға, жалпы адам журналисті жауапқа тартуға себеп бола ала ма? Біздер енді біз қазіргі таңда маған белгілісі 2 әкімшілік іс қозғалған еді. Біреуі жаңағыдай Тамара Алипқалиқызының жеке басына басшы ретінде, жеке тұлға ретінде. Екіншісі Орал апталығы Уральский неделя газетіне заңды тұлға ретінде. Енді жеке тұлға ретінде әкімшілік іс қысқартылып өндірістен. Заңды тұлға ретінде әкімшілік іс бойынша айыппұл салынған екен. Біз бұл жерде не нәрсеге назар аударып отырмыз? Жалпы енді сөз бостандығы деген мәселе, бұл енді уақытша мәселе емес қой. Бұл енді АЭС тақырыбы күнертең өтеді, кетеді, актуалдылығын, өзінің маңыздылығын жояды. Ал сөз бостандығы деген мәселемен біз болашақта да әлі бетпе-бет келетін боламыз. Сол себепті бұл жалғыз менің ғана жеке пікірім емес. Бір топ депутаттардың атап айтатын болсақ, енді Жарқынбек Амантайұлы, Жанарбек Әшімжан, Ермұрат Бапи, Сергей Пономарев және Мақсат Толықбай есімді азаматтар да қосылды. Біз былайша айтқанда бұл жерде өзіміздің бір алаңдаушылығымызды білдірдік деп айтқан дұрыс шығар. Мен өз басым мемлекеттік телеарналарда осындай сауалнамалардың бірнешеуін көріп шықтым. Кеше жарияланған, 2-3 күн бұрын жарияланған. Олардың көбінде сайла атом электростанциясы бізге керек деген, бірақ көшедегі адам тұрғындардың берген жауабы. Олардың бәрін жауапқа тартуға тура келмей ме, енді осы бүгінгі кешегі шешімді қарап отырғанда?
Біздер енді Романның германдық жүйе деген мен енді сот енді бұл жа прецедент болып тұр ғой негізінде. Мемлекеттік бола ма, болмаса жаңағыдай бір тәуелсіз бұқаралық ақпарат құралымы бәріне, мысалы үшін біздің шығарған заңымыз бірдей талап. Бұл жерде ешқайсына бір артықшылық берілмеген. Бұны енді мен кесіп айта аламын. Сондықтан да сол себепті де бір алаңдаушылық білдіруімізге бір негіз сол деп ойлаймын. Сайлау референдум кезінде сауалнама жүргізу мен журналистердің көшедегі адамдардан, тұрғындардан сұрақ жауап тұрғысында пікір алуының арасында заң бойынша бір айырмашылық бар ма қазір және болу керек па? Интервью менен жаңағыдай сұрау жүргізу екеуінің тәртібі екі түрлі. Және мысалы үшін сайлау заңында ол нақты бекітілген, иә. Әбден болуға бір күн қалған кезде тыныштық күні деген бекітілген заңда, нақты жазылған сайлау туралы заңда, ол кезде қандай да бір болмасын үгіт насихатқа жатуы мүмкін кезген әрекетке тыйым салынған. Мысалы үшін ана барып үгіт насихат құралдарын ілу, болмаса жаңағыдай осы ақпарат құралдары арқылы өзі туралы ақпарат тарату, біреулерден интервью алу деген сияқты. Сондықтан да бұл жерде де осындай айырмашылық болу қажет деп ойлаймыз. Депутат мырза, сіз өзіңіз ақпаратты қайдан аласыз? Мемлекеттік арналардан ба әлде әлеуметтік желідегі парақтардан ба? Екеуін де қолданамыз. Қазір мысалы үшін мен қызметтік кабинетімде көп жағдайда екі ақпараттық канал ұдайы қосылып тұрады. Ол 24 кезет хабардағы. Екіншісі Евроньюс. Екеуі де осы кезек-кезек қосылып тұрады. Сонымен қатар қолымыз қалт еткен кезде әрине әлеуметтік желіге шығамыз, әлеуметтік желіде бір шолып қарап шығамыз, өзіміздің бір қарайтын белгілі бір ақпарат тарататын құралдарымыз бар. Соның бірі осы Азаттықты да міндетті түрде күнде болмағанмен күнара бір рет көз жүгіртіп қарап қоямыз. Бұндай сұрақ қоюыма бір мәселе себеп болып тұр. Мысалы, мемлекеттік бақтарда, телеарналар мен газеттерде АЭС-ті қолдаған пікір өте көп. Президенттен бастап парламент палаталарының спикерлері қостап, бәрі де АЭС керек деп жатыр. Ал қарсы тұрғындардың пікірі жоқтың қасы. Бірақ желдегі парақтарда қарсылардың да аз емес екен аңғаруға болады. Бұл цензура емес пе? Жоғарыдан осындай тапсырма берілді деп ойламайсыз ба? Бұлай деп мен өз басым есептемеймін. Өйткені басқасын бұлай болғанның ішінде, мысалы үшін енді парламент мәжілісінің депутаттарының ішінде де әртүрлі пікірлер бар айтылып жатқан, сол себептен де енді бірақ ақпарат министрлігі тарапынан ондай тапсырма берілді деп мен өз басым ойламаймын. Өйткені әлеуметтік желіде мысалы үшін белгілі бір инструменттер бар ғой. Жаңа шабуыл ұйымдастыру тағысын тағы, ондай мен фактілерді әзірге көріп жатқан жоқпын. Енді нақты қысым фактілерін айтып жатқанмын. Енді ол саяси тұрғыда білмеймін, ондай шешім барын жоғын айта алмаймын. Мен қазір мысалы үшін осы Орал апталығына байланысты жағдайды көрдім. Мен енді сол өңірден сайланған депутатпын ғой бірінші кезекте. Ол кісінің өзінің жеке басын танимын. Ол жаңағыдай ақпарат құралының тәуелсіз бақ құралына жататындығын жақсы білемін. Сол себепті мына Оралдағы елдегі жағдайды біліп отыру үшін де ол жаңа сайттың ақпараттарын жиі-жиі аптасына бірнеше рет қарап отырамын. Елдің жағдайын біліп отыру үшін. Сол Орал апталығы кездескен кешегі оқиғаға байланысты сіздер жоғарғы сотқа бір қайырылым үндеу жасаймыз деген екенсіздер. Қаншалықты ол дайын болып жатыр? Жолдадыңыздар ма хаттарыңызды? Және қаншалықты, қанша жерге дейін баруға әзірсіздер? Біз енді бұл жерде бір тарапты қолдап, бір тараптың мүддесін ашық қорғай алмаймыз ғой. Бізге мына мәжіліс енді өзіңіз білесіз, енді парламент заң шығарушы биліктің өкілі ретінде заңдарды қабылдайды. Оның орындалуы енді жергілікті жерде біз бақылау жүргізе алмаймыз. Ондай бізде функция жоқ, қарастырылмаған. Дегенмен жаңа өзіміздің алаңдаушылығымызды білдіріп, жоғарғы соттың басшылығының атына, сонымен қатар Батыс Қазақстан облыс сотына қарай біз осы хат жолдадық. Жаңа аттары аталған азаматтар қолдарын қойды. Олардың қайғы барлығы да мына журналистика саласына қатысы бар азаматтар. Біз бұл хатты жолдаған кезде әлі соттың шешімі шыға қоймаған болатын, біз алаңдаушылық білдіріп отырмыз. Егер сот бұл жерде әкімшілік құқық бұзушылық құрамы бар деп табатын болса, біз енді оған ешқандай шара қолдана алмаймыз. Біз прокуратура органдары емес, біз наразылық бере алатын. Немесе белгілі бір тұрғысынан шағымды келтіре алмаймыз. Бірақ ондай жағдайда мынау заңдағы кейбір қытипанды тұстар болатын болса, мүмкін жаңағыдай қайта қарастыруды қажет ететін болар. Мүмкін.
Менің түсінгім келіп отырғаны, сіздер алаңдаушылық білдірдіңіздер, бірақ нақты заңның қандай бөлігі бұзылды деп ойлайсыздар, және алдағы уақытта қандай тұсы өзгеру керек деп білесіздер? Сұрағыңыз заңды, дұрыс. Қазіргі таңда соттың қаулысы шықты, алайда ол заңды күшіне ене қойған жоқ. Енді мен сенімдімін, енді осы екі тараптың біреуі болмаса біреуі апелляциялық шағым беретін шығар бұл қаулы, сот қаулысына. Егер күшіне енген жағдайда біз сол кезде жан жақта зерделеп қарайтын боламыз. Дәл қазір біз заңды өзгерту туралы мәселе қозғау әзірге ертерек біз үшін, өйткені сот актісі күшіне ене қойған жоқ. Референдум жақындағанда көріп отырған шығарсыз, АЭС-ке қарсы болып жүрген қарапайым адамдар, азаматтық белсенділер әртүрлі себеппен жауапқа тартылып жатыр. Құқық қорғаушы Бақытжан Төреғожинге бүгін ғана 27 адамның аты-жөні жазылған тізім жариялады. Кеше ол 17 болып тұрған. Кейбірінің үстінен жаппай тәртіпсіздік істемек болды, қылмысқа оқталды деп қылмыстық іс қозғалды. Бұны саяси қудалау дейтіндер де бар. Сіз не ойлайсыз? Бізде мына заң шығарушы билік өкілінде, жаңа басында да бір сөзімнің арасында айтып қалдым, біз заңды шығаруын шығарамыз, бірақ оны орындалуын қадағалайтындай бізде ондай функция жоқ. Мысалы үшін әлемнің кейбір елдерінде парламент заң шығарушы билік өкілі өзінің шығарған заңның орындалуын қадағалауға құқылы, ондай мүмкіндіктер бар. Сондықтан біз сот немесе құқық қорғау орындарының практикасына біз әсер ете алмаймыз тікелей. Егер бұл жағдай жаппай осындай орын алатын болса, сол жергілікті азаматтар бар, жергілікті жерден сайланған депутаттар бар, осы мәселемен кішкене зерттеп айналысып көру керек. Онда да жаңа болашақта заңның кейбір түйткілді мәселелерін жөнге келтіру мақсатында айналысуға құқылы деп есептейміз басым. Жаңа соңғы сұрағым болсын, өзіңіз бақылап отыратын мемлекеттік арналар болсын, әлеуметтік желідегі парақтар болсын, үгіт насихат науқаны қалай жүріп жатыр деп ойлайсыз? Бір жақты кетіп жатқан жоқ па? Екі жақта да бір жақтылық белгілері бар сияқты болып көрінеді маған. Бір жақта бір жағына маңызды берілсе, екінші жағында мүлдем оған керек екінші. Енді ең бастысы бізде үгіт насихаттың қалай жүргізілген емес деп ойлаймын өз басым. Ең басты мәселе бұл жерде көрермендер, оқырмандар, яғни ертең барып әрқайсысы бір-бір дауыстың иесі ғой. Жексенбі күні алдағы референдумға міндетті түрде барып өзінің азаматтық позициясын анық білдіріп, жаңағыдай екі жақтан да қорытынды шығарып дұрыс шешім қабылдауы маңызды деп ойлаймын бұл жерде. Біз осы сараптап үйренуіміз керек екі жақтың. Енді мемлекеттік бақытында белгілі бір позициясы болады, ол мемлекеттің саясатын ұстанады. Ал кейбір әлеуметтік желідегі кейбір желі қолданушылар, мен мысалы үшін қарап отырсам, осы мемлекеттік бақ өкілдерінің болмаса мемлекеттік тараптан таратып жатқан ақпараттарды тек қана теріске шығару мақсатында жұмыс жасап жатқандай әсер қалдырады екі жақты да. Бірақ енді саралап үйренуіміз керек қой. Мемлекеттік бақ дегеніңіз енді халықтың, тұрғындардың салығынан күн көретін басылымдар ғой. Енді солар сол халықтың ішіндегі көзқарасты жан жақты беруге міндетті емес пе? Мүмкін енді, бірақ жекелеген мәселелерде біз бірінші кезекте ол мемлекеттің мүддесін көтеретінін көріп жатырмыз ғой. Мысалы үшін айналамызда геосаяси жағдайлар қарасақ, екі елдің арасында айналамызда да бар. Анау таяу шығыстағы жағдайды алып қарасаңыз да, екі жақтың мемлекеті екі түрлі ақпарат беріп жатады. Оған әлемдік деңгейде біз осындай жағдай орын алғанын көріп отырмыз ғой. Ешбір мемлекеттің бір жақты ақпаратына сенім арта алмайсың, екі жақтан сараптап, саралап отырып, бір үшінші тұлғалардың берген бір сараптамалық жаңағыдай кейбір ой пікірлеріне құлақ түріп барып, өзін қорытынды жасаймыз. Қалай болған жағдайда да тұтынушы осы өзі тұтынып отырған ақпаратты өзі саралап, сараптап үйрену қажет деп ойлаймын мен. Қазақстанда атом электр станциясын салу бойынша референдум өтетін күн белгілі болған бір ай ішінде жобаның үгіт насихаты қызу жүрді. Ал АЭС тақырыбын көрсеткенде қазақстандық бақ қаншалықты бейтарап болды? Осы күндері Қазақстан Хабар, КТК Хабар 24 сияқты телеарналар, билікшіл газеттер жоба туралы не көрсетіп, не жазып жатыр? Әріптесім Әсемгүл Мұхитқызы осы сұрақтарға жауап іздеп қазақстандық бақты шолып шықты.
Астаналық зейнеткер Беркінғали Құрманғазиев АЭС жобасына сыни пікірлерді тыңдау үшін YouTube-қа барады. Қарияның сөзінше, теледидарда арналар атом электр станциясының артықшылығын ғана айтып, жобадан қауіптенетін адамдардың көзқарасын көрсетпей жүр. Телевизорда бәрі ойбай, атом электр станциясы болмаса, біз күніміз қараң болады, қараң болса өздерінің адамдарын сайлатып қойды. АЭС-ті қолдайды бәрі. Қолдайтын адамдарды іріктеп алып, солға сайлатып қойды. Ал енді қарсылардың пікірімен санаспай ешкім. Ешкім айтылардың арасында қауіптерін айтып отқан жоқ па? Телевизордан айтпайды, ана YouTube-тан айтады. YouTube-тан айтады. А мына мемлекеттік телевизордан айтпайды, мақтай береді болды. Возведение строительства атомной электростанции – это долгосрочный проект. Хабар 24KZ, Қазақстан, Астана, КТК сияқты мемлекеттік саясатты жүргізіп отырған танымал телеарналарды көрсеңіз, қарияның пікірі негізсіз емесіне көзіңіз жетеді. Кейінгі бір айда бәрінің эфирінде АЭС оның маңызы мен қажеті туралы айтылған бағдарламалар көбейген. АЭС тақырыбын көрсеткенде қазақстандық бақ қаншалықты бейтарап екенін анықтау үшін мен кемі 6 телеарнаның кешегі, яғни 3-ші қазандағы қорытынды жаңалығын шолып шықтым. Бірі, АЭС салу Қазақстанда энергетика тапшылығын жояды десе, енді бірі, бұл жоба экономикаға серпіліс береді дейді. Телеарналардың АЭС жайлы видеоларын бір-бірінен ажырату қиын. Телеарналар шетелдік және қазақстандық сарапшыларды, қарапайым азаматтарды, зерттеушілерді, депутаттар мен студенттерді сөйлетеді. Сөйлеген адам көп болғанымен айтатыны бір. Бәрі АЭС салған дұрыс деп көрсетеді. Басқа мемлекеттер осы саланы дамытып жатқанда, біз неге кенже қалуымыз керек? Тығырықтан шығар жалғыз жол осы АЭС салу керектігіне көзіміз жетті. АЭС құрылысы кезінде және пайдалануға берілгеннен кейін таза және сенімді энергия көзі энергетикалық тәуелсіздікке жетелейді. Бір қуанарлығы осы мамандықты таңдайтын түлектердің қатары жылдан жылға артып келеді дейді оқытушы. АЭС-ке қарсы азаматтар Қазақстанда атом электр станциясында жұмыс істейтін кәсіби маман тапшы деген уәжді жиі айтады. Мемлекеттік 24KZ телеарнасы оған жауап ретінде кейінгі жылдары Қазақстан университеттерінде ядролық энергетика мамандарының саны көбейіп жатқанын айтып, бейне материал көрсеткен. Егер АЭС салынатын болса, онда сәйкесінше адамдардың санын көбейтеміз. Ал газеттер не жазып жатыр? Мемлекеттік егемен Қазақстан газетінің 4-ші қазандағы санында өркениет игілігінен бас тартуға болмайды деген мақала жарияланды. Онда академик Мұхтарбай Өтелбай АЭС салуды халықтың талқысына шығармай, сала мамандарынан құралған комиссия шешуі дұрыс еді депті. Ол АЭС-ке көзсіз қарсы сөзі барлар елді адастырады дейді. Ал билікші Ламанат партиясына қарайтын Айқын газетінде осы тақырыпқа екі бет арналған. Біріншісі, жетісулықтар АЭС бастамасын қолдайды деген жаңалық болса, екіншісі мәжіліс депутаты Жарқынбек Амантайұлының «Энергия өркенет өрсі» деген мақаласы. Депутат өз ойын келешекте энергия дағдарысы болмас үшін АЭС-ті дамыту керек деп тұжырымдаған. Екі газеттің бұл нөмірлерінде АЭС-ке қарсы ой айтқан, күдікпен қараған азаматтар пікірі берілмеген. Строительство АЭС в Казахстане вовсе не предполагает лишь возведение одной станции. Мемлекеттік ақпарат құралдарында АЭС тақырыбына келгенде әлдебір шектеу не талап бар ма? Осы сауалды қазақстандық телеарналарда істейтін бірнеше әріптестен сұрадым. Үш журналист қызмет орнындағы қудалаудан қауіптенетінін айтып, аты жөнін құпия сақтап жауап беруге келісті. Мемлекеттік арнада істейтін журналист билік пен басшылық бекіткен медиа жоспар бойынша жұмыс істейміз. Тақырып пен спикер тізімі сол құжатта көрсетілген, ауытқуға болмайды деді. Ал екінші тілші, біз АЭС-тің тек тиімділігін көрсетеміз деп қысқа қайырды. Мемлекеттік бақытсыз дейтін тағы бір журналист кешкі хабарда АЭС-ке қарсы сарапшы мен азаматтар пікірін көрсетуге бейресми түрде тыйым салынғанын айтты. Қазақстандық «Власть» журналы таяуда жарияланған атом пропагандасы мақаласында мемлекеттік телеарналар мен басылымдардың АЭС жобасын қалай насихаттап жатқанын шолып шыққан. Әлеуметтанушы Серік Бейсенбаев мемлекеттік бақта шыққан материалдардың тезисі, аргументтері мен тақырыбы бір-бірінен айнымайды деп пікір білдірген. Сарапшы сөзінше бұл мемлекет ұйымдасқан науқан жүргізіп отыр деген сөз. Ал саясаттанушы Досым Сатбаев АЭС насихаты кезінде билік ақпараттық соғыста жүргізді дейді.
Дәл қазір биліктің халық пікірін тыңдап, алуан көзқарасты есту маңызды дегенінде, АЭС салу бойынша пропагандаға қаржы қойып, жобасының ұшыларына қарсы қуатты ақпараттық соғыс бастағанын да көріп отырмыз. Билік әдеттегі де әрекет етіп отыр. Президент ресми түрде АЭС құрылысын қолдап еді, премьер-министр де барлық мемлекеттік аппаратта нақты сигнал алды, яғни олар АЭС құрылысын насихаттау үшін бар ресурсын жұмсауға кірісіп кетті. Билік үгіт-насихат жағдайды бақылап, ойық құбылып жүргендерді өз жағына тартуға көмектеседі деп сенеді. Қазақстанның ақпарат министрі Аида Балаева бұған дейін бірнеше рет ведомство, мемлекеттік арналар мен басылымдардың редакциялық саясатына араласпайды. Әрбірі не жазып, не көрсететінін өз шешеді деген. Бірақ тәуелсіз медиа сарапшылар мен халықаралық ұйымдар есептерінде Қазақстандағы мемлекеттік бақта еркіндік жоқ екені, билік не билікпен байланысы бар бизнесмендер өзіне тиесілі редакцияларды қатаң бақылайтын айтылады. Кейінгі жылдары елде сөз бостандығы ахуалы нашарлап, Қазақстан халықаралық баспасөз еркіндігі рейтингінде бірнеше саты төмендеді. Әсемгүл Мұхитқызы, Кенжетай Ақсейітов, Азаттық. Редакциялық саясаты билікке тәуелді Қазақстан телеарналары мен басылымдары АЭС туралы бір жақты хабар айтып жатқанымен, батыс баспасөзінде АЭС жобасының артық кем тұсы жан жақты Еуропа мен Америкадан шығатын газет журналдар Қазақстан билігі референдум қарсаңында азаматтық қоғамға қысымды арттырғанын, АЭС жобасы Астанаға қандай геосаяси қатер төндіруі мүмкін екеніне тоқталыпты. Батыс басылымдарының мақалаларын толығырақ шолып шығайық. Еуропадағы BNA Intellinews іскерлік басылымы 6 қазанда өтетін референдумның тек бір нәтижесі болуы мүмкін екені жалпыға мәлім, биліктің АЭС-ке қарсыларды қудалауы бұл пікірді бекіте түсті деп жазды. Автор Питер Баунов 3 қазанда жарияланған мақаласында билік референдумда АЭС салу қажет ме және еңсере алса, атом реакторын Ресейдің Росатом компаниясы салу ықтималдығы жоғары деп жазды. Росатом елдегі уран өндірісінің 25%-ын бақылап отыр және атом реакторлар құрылысында көшбасшы саналады. Қазақстандағы Ресейдің атом электр станциясы Астананы бөлшектер мен қызмет көрсетуге келгенде Росатомға тәуелді етеді. Қазақстанның энергетикалық секторы Ресей мүддесіне байлаулы бола береді. Бұл Қазақстан Мәскеудің геосаяси орбитасында қаншалықты қала беретініне әсер етеді. Бішкектен Орталық Азия туралы жазатын Times of Central Asia басылымы да Қазақстан халқы АЭС-ті қолдап дауыс берсе, оны салу келісімшартына Ресейдің Росатом компаниясының қол жеткізу мүмкіндігі жоғары екенін жазды. Мақалада пікір айтқан Nano Nuclear Energy компаниясының бас директоры Джеймс Уокер мұның себебін Ресей мен Қазақстан ядролық салада бұрыннан серіктес, әрі Росатомның басқа елдерде атом реакторларын салуда тәжірибесі көп деп түсіндірген. Астана АЭС салу бойынша референдумды жоспарлап жатқанда Ресей президенті Владимир Путин мен Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың энергетикалық серіктестікті талқылағаны Мәскеудің Қазақстанда ядролық амбициясы бар екенін көрсетеді. Кремль Орталық Азияны өзінің энергетикалық ықпалында ұстағысы келетіні сөзсіз. Еуразианет басылымы Қазақстан билігі референдумда «иә» деген жауапқа қол жеткізу үшін түрлі әдіс қолданып жатқан жаз. Алматы мен Астанада АЭС салуды ашық сынаған 16 белсенді ұсталды. Кейбірінің үйінде тінту жүрт. Полиция белсенділері референдум күні ірі қалаларда жаппай тәртіпсіздік ұйымдастыруды жоспарлағанын мәлімдеді. Ұсталғандардың жақтастары мұны жоққа шығарып, белсенділер АЭС-ке қарсы митинг өткізу мүмкіндігін талқылап, тәуелсіз бақылаушыларға тренинг өткізбек болғанын айтты. Басылым, Қазақстан билігі дауыс беру күні қарсаңында АЭС-ке қарсы белсенділерге қысымды күшейтіп, тек «иә» деген дауысты ғана қабылдауға дайын екенін аңғартты, дейді басылым. Ядролық энергетика бойынша сарапшы профессор Тоқжан Қасенова ақшта шығатын дипломат журналына Қазақстан АЭС салу жобасын қай елге берсе де оған ондаған жылға байланып қалатынын жазды. Ресей АЭС салу үшін тиімді шарт ұсынады, себебі атом реакторларының экспортында Мәскеу экономикалық емес, геосаяси мүддеге басымдық береді, дейді Қасенова. Сондай-ақ сарапшы, референдумнан бұрын болған қоғамдық тыңдауларда билік АЭС-ті жақтаушыларға көп сөз беріп, қарсылардың үні көп шықпағанын келтірді. Ядролық энергетика бойынша қоғамдық талқы қоғамның билікке сенімі жоқ екенін ашып берді. Қоғам үкіметтің шешімі мен уәдесіне сенбейді. Билік атом энергетикасы бойынша қоғам қолдауына ие болу үшін жете ойластырылған компанияны іске асыруы керек. Бірақ оның орнына пікірталасты бақылауда ұстап, өзгеше ойлайтындарды қудалап жатқан әрекет биліктің естуші үкімет болу ұмтылысына нұқсан келтіреді. АЭС референдумы қарсаңында ұсталған немесе айыппұл салынған белсенділер қатары көбейіп жатыр. Арруха қоғамдық қорының жетекшісі Бақжан Төреғожина жасап жатқан тізімде жауапқа тартылған азаматтар саны 27-ге жетті. Құқық қорғаушы ұсталғандар саны бұдан біршама көп болуы мүмкін, дейді.
белсенділердің ұсталуына байланысты Бас прокуратурада, Ішкі істер министрлігінде жария түсініктеме бермей отыр. Айта кетейін, жексенбі 6 қазан күні кешке Азат Ньюстың арнайы шығарылымы болады. Референдум қалай өткенін, сол күні қандай оқиғалар болғанын барынша қамтып, толықтырып көрсетуге талпынамыз. Азаттықтан көз жазбаңыздар. Ал бүгін жұма күнгі Азат Ньюс осындай болды. Өзге ақпарат сайтымызда, желідегі парақтарымызда көбірек көрілсін. Видеомызға лайк басып, реакция танытуды ұмытпаңыздар. Бірақ ешкімнің жеке басын қорламайтын сауатты пікірлер жазсаңыздар, қуанып қаламыз. Көріскенше күн жақсы.